Халық мұрасы – халықтың қазынасы. Осы тақырыпты арқау еткен қолөнер шеберлерінің көрмесі биыл тағы жалғасын тапты. Жиында бес саусағынан өнер тамған таланттарға өзінің қолөнер туындыларымен көпшілікті таныстырумен қатар саудалауға да мүмкіндік берілген. Халық мұрасы, халық қазынасы көрме жәрмеңкесі жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Мұнда облысымыздың барлық аудан қалаларынан келген қолөнер шеберлері өздерінің заман талабына сай қыштан, ағаштан, темірден жасалған сан алуан бұйымдарын көпшілік назарына ұсынып отыр. Сонымен қатар оларға реті келсе саудалауға да мүмкіндік берілген. Игі шараның мақсаты болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласын басшылыққа ала отырып, ұлттық құндылықтарымызды жаңғырту болып табылады. Осы мынау жұмыстар сабақ үстінде, сабақтан тыс осы жұмыстар жасап өтеміз, балдарға үйретеміз. Соның арқасында балдар да үйреніп жатыр. Бізге негізінен бұл жасап жатқан заттарымызға Ақорда корпорациясының Садылы ағамыз тікелей бізге спонсорлық қылады, мысалы мектебімізге. Мынау ағаш, материал жағы барлығы сол кісілерден алынған. Сол осындай заттарды жасап шықтық қазіргі күнге дейін. Тағы мектебімізде глобус жасап қойғанбыз. Диаметрі 2 метр. Ол бірақ мектептің ішінен сыртқа шықпайды. Көлем үлкен, сондықтан сыртқа шығаруға мүмкіндік жоқ. Болмаса оны да әкеп қоюға болатын еді. Дәстүрлі шараға өткен жылдардан қарағанда биыл қатысушылардың қатары арта түскен, жалпы саны 50-ге жуықтайды. Мәселен, көпшіліктің көңілінен шыққан туындылардың бірін нөмірі 90-шы жалпы орта мектебінің ұжымы ұсынып отыр. Ағаштан ойып жасалынған тұлпар, велосипед, Мәншүк Мәметованың пулеметінің макеті көрмеге келушілердің таңданысын тудырды. Көрменің мақсаты, мағынасы осы ұлттық саладағы жүннен, ағаштан, темірден, зергерлік бұйымды жасаушылардың және де осы көркем суретшілердің ұлттық нақыштағы барша қолөнерлерін осы елге кеңінен насихаттау, елге кеңінен тарату, жастарға осы ұлттық тәрбие санамыздағы ұлттың қазақи нақыштағы бұйымдардың бәрін жастарға көрсету, дамыту мақсатында. Енді бұл дәстүр бойынша жылда осы күз айларында өтіп тұрады. Көрме жәрмеңкеге қойылған қолөнер туындыларын арнайы құрылған комиссия мүшелері елеп екшейтін болады. Нәтижесінде бірнеше жүлделі орындар белгіленіп, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталмақ. Қасым Хабибуллаұлы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.